НАСА-ның былтыр ұшырған Мэйвен зонды Марсқа жетті. Аппарат 10 айдың ішінде 771 миллион шақырым қашықтықты ұшып өткен. Енді ол қызыл планетаның газ қабатының құрамындағы өзгерістерді зерттейді. Нәтижесінде ғалымдар планетаның суы мен тығыз атмосферасы неліктен жоғалғанын анықтамақ. Америка ұлттық ғарыш агенттігінің жоспарына сай Мэйвен Марстың бетіне қонбайды, бірақ аппарат шамамен бір айдан соң оның жанынан ұшып өтетін кометаны зерттеуде өте пайдалы болуы мүмкін.